Кайырлуу күн достар. Бүгүн сиздерге өтө оңай, тез дайындалатын куймактын жасалуу жолун сунуп отурмун. Достар, эгерде менин рецепттерим сиздерге унап жатса, каналыма тиркелип, коммент жазып, коңгуроошаны басууду унутпаңыздар. Эльмира Мурат кыз деп терсеңиздер, рецепттин толук видеосу чыгады. Куймактын иши өтө чумсак, дәмдүү, әсиресе балдарга катты унайды. Жасап көрүүлөрүңүзгө болот. Бизге куйма жасоо үчүн 2 жумуртканы жарып аламыз ыдысыбызга. Жакшылап аралаштырып, шамал туз салып аралаштырамын. Сосын 2 ас касык шекер салам. Onu da жакшылап аралаштырабыз. 2 ас касык сүйүк май куям. Массамыз толук аралашкандан кийин 200 грамм жылы айран куям. Айран жылы болуу керек. Сонда куймагыбыз жакшы көтөрүлөтүн болот, жылы болсо. Жакшы аралашкандан кийин 1 чай касык сода салам. Сода менен айран жакшы аралашып, көпүрүшүп реакциялашкандан кийин унубузду жайылап сала баштайбыз. Бирден көп салмау керек. Көз мөлчөрү карап отуруп салуу керек. Менде 150 грамм un салам, 200 грамм айранга. Коймалуу жагда осундай болуу керек. Енді осыны контейнерлік пакетке күйіп алып, соның көмегімен қуыратын боламыз. Қызып тұрған майға осы контейнерлік пакеттен осылай күйіп аламыз. Май қатты қызбау керек. Ол кезде құймамыз алаулап кетеді, шишек болып қалады. Сондықтан да баяу орташа отта, баяу емес орташа отта екі жағын жақсылап араластыра отырып, осындай айналдырамыз екінші бетін. Өте тез пісетін. Майын сорғыту үшін обязательно салфетке салуымыз керек. Құймамыз шетінен бәрін осылай майға қуырып ала береміз. Тез-тез қуырылады. Бірінен соң бірін тез-тез салып ала береміз. Майға қуырып. Құймамыз дайын. Қаймақпен, вареньемен, балмен берсе де болады.